Міне, бүгінде мен осылай күбі піскенімді, қайнатып жатқанымды, бәрін Ютубқа салуды жөн көрдім. Менің қасымда көмекшім, жолдасым. Жолдасыма рахмет. Қызымның кішкентай кезінде түсірілген видеолар енді бұның бәрі. Осының бәрін Ютубқа салуды жөн көрдім. Қолдап кетіңіздер. Кезінде осылай көктемде 6 сиыр сауып, осылай құрт істеген болатын. Ендігі көктемге, құдай қаласа, дайындық. Қалталардың, құрт жаятын ағаштардың бәрін дайындап жатырық деп. Мына жерде құрт жасағаным, ешқандай қоспасы жоқ. Құрт жасауға үлгере алмайтын едім бір өзім істегенге. Жолдасыма «көмектесші, көмектесші» деп жалынып отыратын. Қолдап кетіңіздер. Ауылдың басқа да вайбтарын салатын боламын. Сау болыңыздар. Тіркеліп, лайк басып, қолдап кетіңіздер.